Біздер бұйыртса, ихрам алайын деп жатырмық қазір. Әр жерде бағалар әртүрлі. Мына жерден қазір сапасы жақсылауын 25-тен беріп жатыр. Қалай тағады ана? Ау, көрсетемін өзім, ішке барасың. Нарада шешініп кетсем. Әйел адамдарға көйлектер. Көйлектің түр түрі бар енді. Ихрамның бағасы, в общем, 25-тен беріп жатыр. Әр жерде әртүрлі. Кейбір жерлер 27-ден түспейді, 30-дан түспейтіндер бар. Өте жиі жүр. В общем, ихрам алдық. Ихрам 25 реал. Мынау негізі 15 реал дейді. 10 реалға алдық ремень. Ремень енді әркім өзі біледі, алғысы келсе алады, алғысы келмесе алмайды. Общий 35 реал. Осы ихрамға кетеді ременмен. Мына дүкеннен алып жатырмық қазір барлығымыз. Nasıl grup alsa жүрді? Ихрам үлгісі. Үшінші ағымыз қайда? Ол онлайн. А, жоқ. Екі матаның ұшын бірдей тигізіп алсаңыздар, мықтылап мына жақта тартасыз, қатты тартып тұрасыз ғой былай. Кешке көтересің. Осыны қыстырып, былай апарып қайтарасыздар. Түсінікті болды ма? Мынаны қысып тұрасыздар, мынаны қайтарып аласыздар да. Қысып қалып, мынаны обратно қайтарып аласыздар. Бұқыл жаппашы. Мен бір қайталап жіберемін мына. Тарттық, екі матаның ұшы бірдей. Осы қысып тұрамыз да. Бір, екі. И осыны төмен қарай кетеді. А, да, Болды. Сосын ремень салғанда. Болды, ремень. Мына ремень Жоқ, осы. мысалы, ремень Ол аламыз. осының астына салып жіберсе болды. А, Ана ремень байлаған. Байлап аласыздар. А ремень қайда? Ременді үстіне қыстыра қоясың ғой. Мына мысалға байлап. Байлап болдыңыздар, тап осылай мен секілді. Иә. Мына ремень аласыздар да. А, сыртынан да? Иә. Иә. Осы қыстайсыздар, болды. Так, екінші. Болды. Мынау түсінікті ғой да? Мына қыспасаң өзі қысып қалады негізінде, міне. Иә. Ол түспейді уже. Намазды да көрмейді ешнәрсе. Осымен намаз оқи бересіздер. Екіншісі үсті. Екеуінің размері бір бірдей. Бірдей, иә. Не жоқ. Ыңғайлысы, қалай байласаңыздар, разница жоқ, бірақ ыңғайлы ғой более. Оң жағын ұзартып алыңыздар, сол жақ қысқа болады. Оң жағы ұзындау, сол жақ қысқа. Иә. Қысқа қысқа жібересіздер ғой бұрышына. Салып жауып тастайсыз. А, Сосын Кабаға барып, тауф жасауға жақындаған кезде мынаны түсіріп, оң жағымызды ашамыз. Иә, уже былай. Осы намаз оқи бересіздер. Түсінікті. Былай жапсаңыздар, дым разница жоқ, қалай жапсаңыздар, өздерің білесіздер, бұл ерекше несі жоқ, былай. Былай жауып тұрса ол асылы. Ыңғайлысы, ашып кете бермейтіндей қайта-қайта мынаны қыстырып қойып, дұрыстап тұрып мықтылап мына бұрышына. Ремень болады сіздерде как раз. Салып жіберсе болды. Түспейді орнынан, болды. Или анау не затпен да, төре өшпес мысалы. Төрешпен де болып қазір кісілер анау ашылып кетіп, зиян Ә, өзіңізге салмағы. анау да қысылады ана жерде. Осы. Түсінікті.